Армысыздар, эфирде бірінші қараған телеарнасын ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаналықтарымыздан көретіндеріңіз. Елімізде адам мүшелерінің саудасы қызып тұр. Жасырын нарықта табыстау жүгендердің қатарында қарағандылықтар да бар. Қарағанды облысында кадрлық өзгерістер орын алды. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков жаңа орынбасары мен ауыл шаруашылық және дін істері бойынша басқармаларын басшыларын тағайындады. Мүгедек оқушыны ұрды деп айыпталған Балқаш қаласындағы бастауыш сынып мұғалімі 100 000 теңге айыппұл төлейтін болды. 25 жыл жұмыс өтілі бар ұстаз жұмысынан да қуылуы мүмкін. Электронды хабарландыру сайтында ағза мүшелерін сатамын деушілердің саны жетерлік. Арасында қарағандылықтар да аз емес. Айта кетерлігі осынау сатып алу сату жұмысы заңмен тыйым салынған. Пышақ астына жатуға басым бөлігін мұқтаждық итермелейді екен. Толығырақ келесі материалда. Бүйрек, бауыр, жүрек сатамын. Ғаламторда осында жарнамалардың саны 2000-нан асады. Ағза мүшелерін сататындардың жасы әр түрлі. Басым бөлігі жас жігіттер мен қыздар. Сөзге тарттық. Бүйрекке сұраған құны 30 000-нан 100 000 долларға дейін барады. Тауарымызға қалтасы қалың азаматтар табылады деуде олар. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Вы почку продаете? Да. За сколько? 25. Тысяч долларов. Угу. А сколько вам лет? 29. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. А, вы почку продаете? Печень. Печень. А за сколько? 15 000. А вам сколько лет? Мне 26. Алло. Алло, здравствуйте. Вы почки продаете? Да. А, за сколько? 20 000 долларов? Да. А вам сколько лет? 28. Ағза мүшелерін сату бизнесі жасырын түрде ғана жүрет. Кері жағдайда оларға қылмыстық іс ашылып, заңмен жазаланады. Алайда бұл қылмысты дәлелдеу қиынның қиыны. Судан болса керек, дене мүшесін сатушылардың қатары көбеймесе азаймай отыр. Бұл кәсіп сондай-ақ дінге де қайшы. Қазіргі уақытта осындай бір кәсіп пайда болып қалды. Адамның ағзаларын сату. Ислам діні бойынша ондай қылық харам болып саналады. Шынында да Аллах талам бұл дүниені бізге аманат ретінде берді. Және де оның пайдалану мәселесіне келетін болсақ, егер де біз оны саудалайтын болсақ, ең бірінші ол біздікі емес екенін білу керек. Және де ол үлкен қылмыс екенін де білу керек. Алайда ағзасын бөлшек саудаға жіберген пысықайлар заңнан да діннен де қорықпайды. Бұл іске олар жоқшылықтан мойынсынып отыр. Бүйрек мүшесі үлкен сұранысқа ие. Оны сату үшін саудагерлер тіпті Қарағандыдағы диализ орталығына да қоңырау шалады екен. Сюда звонят и предлагают, но осында звондаушылар баршылық, бірақ біз олардың ұсынысынан бас тартамыз, өйткені қылмыстық іс болып саналады. Негізі жұмысымыздың мақсаты аймақ бойынша қанды жаңарту алу, қанды құю станциясы көмегімен Астанаға жіберу. Ол үшін арнайы контейнер қарастырылған. Астана жақын болғандықтан еш қиындықсыз жеткізіледі. Ол жерде зерттеудің жаңа әдістері жүргізіледі. Диализ залында жасанды бүйрек аппаратына қосылған науқастар емделуде, оған баламалы ем ретінде донорлық. Донор ретінде күтпеген өлімнен мерт болғандар қарастырылады. Қарағанда осындай донорды табу қиын. Мамандардың айтуынша қарағандылықтар түсінігіне бұны қабылдамай отыр. Успешного вот по региону у нас такого. Қарағандылықтар дәрігерлер өлім аузында жатқан туысының мүшелерін сұраса, өте агрессивті, негативті қабылдайды, түсінбейді. Сондықтан кездесулер, дөңгелек үстел сияқты жиындарды жиі өткізу керек. Мәселе өте маңызды болып тұр, қоғамның назарын аударту керек. 40 жасар қарағандылықтардың бірі Мұрат Тусубов бүйрек ауруына 12 жыл бұрын шалдыққан. Сөзінше донорлықтың түйінін тек заң тарқатады. Кез келген науқастың бүйрек сатып алуға қалтасы көтермейді, ал өлім аузында жатқан туыстың органын пайдалануға келісім алудың машақаты көп. Ол үшін құжатта өлім аузына түссем, ағзамды донорлыққа берем немесе бермеймін деген бағананың астындағы белгішені қосу керек, деп жеке ойымен бөлісуде науқас. А трупный донор деген ол мысалы айтып отырмын ғой. Мы өлгеннен кейін бүкіл Европа болса 100 жасады. 500-680 жылдан жасап жатыр. Біз әлі шығып шыққанша 25 жыл өтті, әлі сол тоқтап. Қандай бізде центрлар бар. Шымкент облысында мысалы пересадкалар жасап жатыр. Көп облыстарда қазір пересадка жасап жатыр.
А біздің қарағанда мен айтатым ғой, қанша жыл болды, бірде-бір донорлар басталып кетті болды. Осы мекенде де айтады, бірде трупный донор қойылған. Қазіргі кезде Қарағанды облысы бойынша бүйрек ауыстыру кезегінде 300 адам тұр. Донорға мұқтаж жерлестеріміздің саны жыл сайын артуда. Ендеше шенеуніктердің құлағына алтын сырға, донорлық мәдениетті дамытып, дәл осы сұрақ бойынша заңнамаға өзгертулер енгізу уақыты келген сияқты. Анна Шалқарбек, Жақсылық Нұртай, Александр Цырекидзе, бірінші Қарағанды телеарнасы. Конституция күні облыс қалалары мен аудандарында бұқаралық шаралар өткізіледі. Террористік қауіптіліктің сары деңгейінің мерзімі ұзартылуына қарамастан мереке өз дәрежесінде аталып өтілетін болады. Бұл жөнінде облыстық әкімдікте өткен жиында ішкі саясат басқармасының басшысы Нұрлан Рыссин мәлімдеді. 30 тамызда аймағымыз бойынша 200-ге жуық шара ұйымдастырылады деп жоспарланып отыр. Елімізде террористік қауіптіліктің сары деңгейінің мерзімі келесі жылдың 15-ші қаңтарына дейін ұзартылды. Сол себепті де салтанатты шаралар жабық ғимараттарда өткізілетін болады. Дегенмен алаңдарда да бұқаралық шаралар ұйымдастырылады. Ол үшін қала мен аудан әкімдері тұрғындардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін барлық жұмыстарды атқаруы керек. Облыс көлемінде 20-ға жуық қайырымдылық акция, 12 тақырыптық дөңгелек стол, 10-ға жуық спорттық шара ұйымдастырылады. Конституция күн тойлау аясында облыс орталығында 320 балаға арналған жаңа балабақша қолданысқа беріледі. 28 тамыз күні жаңа агрофермалық Алтынарба сауда базары ашылады. Сол секілді облысымыздың басқа да аудандары мен шағын қалаларында бұл күні әлеуметтік экономикалық маңызды нысандар іске қосылады. Ел конституциясын 16 жылдығына орай Саран қаласында газобетон дайындайтын зауыт іске қосылатын болады. Ал Теміртауда химиялық өндірістің қалдықтарын қайта өңдейтін кешен жұмысын бастайды. Ақтоғай, Нұра, Асакаровка, Шет аудандарында жаңа ауылдық амбулаториялар ашылады деп жоспарланып отыр. Қарағанды қаласында басты мерекелік шаралар 30 тамыз күні орталық саябақтағы су қоймасы жағалауында өтетін болады. Бұл күні қала тұрғындары мен қонақтарына мерекені сезіну үшін барлық жағдай жасалынуы керек. Коммуналдық қызмет мен қоғамдық көлік жұмысын қадағалауға алыңыздар. Қалалық саябақтарда бұқаралық шаралары қатысуға келген қарағандылықтардың берекесін ештеңе де қашырмауы тиіс. Әдеттегідей мереке марапаттаулар мен сыйлықтарсыз өтпейді. Аймақ басшысы құрметті азаматтар мен мемлекеттік қызметкерлерді 30 тамыз күні 16 жасқа толған қала тұрғындарын да марапаттайды. Ал қоғамның әлеуметтік осал тобына жататын 8000-ға жуық тұрғынға азық-түлік себеттері мен сыйлықтар табысталып, ақшалай көмек көрсетілетін болады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында кадрлық өзгерістер орын алды. Аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков жаңа орынбасары мен ауыл шаруашылық және дін істері бойынша басқармаларының басшыларын тағайындады. Әкім әр шенеунікті жеке таныстырып, мемлекеттік қызметкерлерге жаңа орындарында сәттілік тіледі. Облыс әкімінің инвестициялық мәселелер бойынша орынбасары болып Марғұлан Қайырбеков тағайындалды. Ал осыған дейін бұл қызметте болған Әнуар Ахметжанов президент әкімшілігінің мемлекеттік инспекторы қызметіне ауысты. Марғұлан Сүбірұлы Қарағанды қаласының Қазбек би ауданының әкімі болған. Қарағанды облысы бойынша табиғи монополияларды реттеу департаментінің басшысы қызметінде атқарды. Жан-жақты жауапты қызметтерде тәжірибесі бар. Ал ауыл шаруашылық басқармасының жетекшісі болып Нұржан Бекхожин тағайындалды. 55 жастағы шенеунік бұған дейін Жанарқа ауданы әкімінің орынбасары болған. Нұржан Бекхожин 1994 жылдың ақпан айынан бастап мемлекеттік қызметте 10 жылға жуық уақыт бойы Шет ауданы Көктемкөл ауылдық округінің әкімі қызметін атқарды. 2006-2011 жылдар аралығында Шет ауданы әкімінің ауыл шаруашылық, экономика және қаржы бойынша орынбасары болды. Облыстық дін істері бойынша басқарманың жетекшісі қызметіне 43 жастағы Нұрлан Бекенов келді. Осыған дейін мемлекеттік қызметкер ішкі саясат басқармасы жетекшісінің орынбасары қызметін атқарған. Нұрлан Бекенов 2001 жылдан бастап мемлекеттік қызметте, Нұр ауданы әкімінің аппаратында ішкі саясат бөлімінде қызмет атқарды. 2003-2010 жылдар аралығында Қарағанды облыстық ішкі саясат басқармасында жұмыс істеп, бас маман қызметінен басқарма жетекшісінің орынбасары лауазымына дейін көтерілді. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. Данным департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума.
Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Мүгедек оқушыны орды деп айыпталған Балқаш қаласындағы бастауыш сынып мұғалімі 100 мың теңге айыппұл төлейтін болды. 25 жыл жұмыс өтілі бар ұстаз жұмысынан да қуылуы мүмкін. Сот тыңдалымдары бір жылдың шамасында өтіп келген. Істе барлық айғақ материалдар болғанымен ұстаз өз кінәсін жоққа шығарады. Бірақ сот алқасы мұғалімді кінәлі деп тауып, 50 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлеуді міндеттеді. Оқиға қатысты қосымша материалдық сараптамаларда жасалған. Нәтижесінде оқушы Дильназ Досшановаға жабық бас ми жарақаты деген диагноз қойылды. Ал қыздың анасы материалдық шығынды өте-өте сұрамаймын деп отыр. Жәбірленуші тарапының өкілі мұғалімнің тиісті жазасын алғанын талап етуде. Мой ребенок седьмой. Бұл оқиғаның болғанына 11 ай өтті. Үйімізге кешірім сұрап келген ешкім жоқ. Ол кісі өзін кінәлімін деп санамайды. Мен материалдық шығын өтеу туралы арыз жазбаймын. Бар болғаны кінәлі адам өз жазасын алса екен деймін. Ал Қарағанды судьялар мемлекеттік қызметкерлердің тәртібін бақылауға алды. Қарапайым халыққа мемлекеттік мекеме өкілдерін қалай қызмет көрсететіні бүгінгі жиналыста айтылды. Осы мәселеге қатысты арнайы семинар ұйымдастырылды. Дөңгелек үстелде ең маңызды деген мәселелер талқыланды. Әсіресе қатысушылар тәртіп кеңесінің жұмысына тоқталды. Өз баяндамасын Қарағанды облысы прокурорының орынбасары Әспенби Жарылғасов оқыды. Халық шенеуніктері оны әдептілігіне қарай бағалайды. Егер тәрбиелік деңгейі жоғары болса, ол жұртқа сыйлы болады. Сондықтан шенеунік өзін дұрыс ұстауы керек. Ал Дүйсен Құсбеков судьяның әдептік кодексі бойынша сөз сөйледі. Ол тыңдалым кезінде тәртіп сақтау керектігін айтты. Сөзінше бұл судьяның басты міндеті. Осыдан кейін Қарағанды облысы ішкі істер департаменті өкілдерінің де баяндамалары оқылды. Не можем скрыть того, что происходит. Кейбір тәртіп сақшылары қызметтік өкілдерін асыра пайдаланады. Оны жасырмаймын. Бірақ барлығы бірдей емес. Сондықтан қазір бізбен көптеген жұмыстар атқарылып жатыр. Ондай жағдайларды болдырмауға тырысамыз. Кездесу соңында шара қатысушылары өз ойларын ортаға салды. Ғарыш, мультимания, менің жаз мезгілім тақырыптарындағы және Қазақстан тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған граффити стиліндегі байқау басталды. Бірнеше жылдан бері көше өнерінің бұл түрін қолдап келе жатқан Қарағанды жарық мекемесі жастарға шығармашылығын паш етуге мүмкіндік беріп отыр. Байқауға жан жақтан 25-ке жуық қатысушы жиналды. Ал Қарағанды жарық компаниясы барлық шығынды өз мойындарына алып отыр. Үйлер мен трансформаторлық қосалқы станцияларының қабырғаларына салынған суреттерді көріп, таңырқайтын уақыт артта қалды. Стрит-арт немесе граффити деп атын атамасақ та, бұл шығармашылық саласына ақырындап көпшіліктің көзі үйреніп те қалды. Соңғы 6 айдың ішінде қаладағы 500 қабырға боялып үлгерген. Ал 20-шы ғасырдан бері дами бастаған өнердің бұл түрін Қазақстан бойынша тек Қарағанды жарық мекемесі ғана қолдап келеді. 30 жастағы Василий Вдовин Павлодар қаласындағы зауытта бірінде қызмет жасайды. Жұмысынан қолы қалт етсе, бояуларын алып көшедегі нысандардың қабырғаларына сурет салатынын жасырмайды. Конкурсы от компании Караганда Жары. Бұл конкурсқа 2 жыл қатарынан қатысып келемін. Бұл жолы команда болып қатысуды жөн көрдік. Жақсы өнер көрсеттік деген үміттемін. Жаз энергиясы конкурсының кейбір қатысушылары сурет салуды енді бастаса, өзгесі шығармаларын аяқтап үлгерген. Айта кетерлігі, байқауды ұйымдастырған Қарағанды жарық мекемесі барлық шығынды өз мойындарын алыпты. Ал жастар граффити саласындағы бір суретті 15 минуттың ішінде салатындарын айтады. Алматы қаласынан келген Ержан Танаевтың стрит-артпен айналысқанына 10 жылдай болған. Рухани жағынан дамып, біраз ойларым болса, солармен бөлісіп. Бұлай конкурстық ондай не жоқ, жарыс деген сияқты бір-біріне қызғанып қарау деген сияқты қатысушылардың арасында да жоқ мысалы. Конкурсқа мектеп оқушылары, студент пен жұмысшы жастарының өкілдері қатысады. Биылғы жылы тіпті қарыпшының өзі атсалысты. Мне немножко сложно соревноваться с другими ребятами, потому что я шрифтовик и все время я рисую шрифты. Бүкіл шығынды өздері өтейтін болған Қарағанды жарық компаниясының мамандары бағалы сыйлықтарды да тарту етеміз дейді. Награждение конкурса планируется на сентябрь. Марапаттау рәсімі 42 айында өткізуді жоспарлап отырмыз.
Бұл конкурста 6 жыл қатарынан өткізіп келеміз. Баш жүлдеге 150 мың теңге беріледі. Бірінші орын 100 мың, екінші орын 70 мың, үшінші 50 мың теңге қарастырылған. Биылғы байқау Қазақстанның әр жерінен 24 қатысушының басын қосты. Ал компания өкілдері конкурс қорытындысы тамыздың соңына қарай белгілі болады дейді. Мейрамгүл Салқынбаева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Динамо спорт кешенде ішкі істер департаменті басшылығын ұйымдастыруымен Қазақстан Республикасының конституциясы күніне орайластырылған самбо күресінен біріншілік өтті. Жарысқа 110 спортшыдан құралған 26 команда қатысып, олимпиадалық жүйе бойынша 8 салмақ дәрежесінде күш сынасты. Үздік атанған балуандар облыстық құрамаға іріктелініп алынып, республикалық чемпионатқа дайындалатын болады. Тәртіп сақшылары арасындағы самбо күресі жыл сайын өткізіліп тұрады. Ондағы мақсат салауатты өмір салтын ұстану және барлық қызметкерлерді спортқа баулу болып табылады. Біріншілікке қатысушыларды Қарағанды облыстық ішкі істер департаменті бастығының орынбасары Ардақ Ынтықбаев конституция күнімен құттықтап, елдің айбынды азаматтары болу тіледі. Еліміздегі маңызды қоғамдық саяси оқиғалардың бірі болып табылады. Қазақстан Республикасының конституциясы тәуелсіздіктің ажырамас атрибуты ретінде біздің еліміздің қоғамдық және саяси жүйесінің ірген негізгі белгілері. Ол еліміздің тәуелсіздігін татулығын ретін ерекше күн. Қатысушылар аталмыш біріншілікке ерекше дайындықпен келген және қарсыластарын тізе бүктіруге бар күштерін салды. Атап өтерлігі биылғы додаға бірнеше жыл қатарынан әлемдік ареналарда ел намысын түсірмей жеңіс тұғырынан көрініп жүрген Мерей Жұбанов, Махмұт Мұхамеджанов, Нұржан Халилин сынды чемпиондар да қатысты. Белдесулер тартысты өтті. Ұйымдастырушылар да балуандардың жыл сайын біліктілігі артып келе жатқандығын айтады. Қарағанды облысының құқық қорғау және күш құрылымдарының командаларының арасында және өзіміздің ішкі істер органдарының спортшыларының арасында конституция күніне арналған ішкі істер департаментімен және Динамо дене шынықтыру спорттық қоғамымен бірлесе отырып самбо күресінен жеке командалық ашық турнир өткізіп жатырмыз. Бұл турнирге бүкіл құқық қорғау және күш құрылымдарынан 110 спортшы қатысуда. Негізгі мақсат бұл өзіміздің құқық қорғау саласындағы қызметкерлерді спортқа тарту. Жарыс қорытындысы бойынша белсендік таныта білген облыстық ішкі істер департаментінің жедел қимылдайтын арнайы жасақ командасы бірінші орынды иеленсе, екінші орын облыстық ішкі істер департаментінің оқу-жаттығу взводына бұйырды. Ал үшінші орынға нөмірі 22-750 әскери бөлімнің қызметкерлері қол жеткізді. Біріншілікке жас сұңқар, жасөспірімдер спорт мектебінің жаттықтырушы ұстаздарына жасақталған қазылар алқасы төрелік етті. Шара соңында ұйымдастырушылар турнир жеңімпаздарына мақтау қағаздары мен сыйлықтар, кубоктар және медальдар табыстады. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасы арнамыздың сайтында. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.